Амансыздар мағай, мерекелерге толы көңіл күймен өткізген наурыз айы да жақындап келе жатыр. Сіздермен бірге бақытты әйел бағдарламасы. Бүгін Айнұрдың асханасында өздеріңіз сағынып қалғанда боласыздар. Қазақ өнерінің анасына айналған дәстүрлі әнші апамыз Сұлушаш Нұрмағамбетова келіп, өзінің ерекше вареники түймеш деп аталады екен қазір, бір ерекше үлгісін сіздерге көрсетпекші. Бақытты әйелмен бірге болыңыздар. Қалайсыздар жақсыларым, тағы да қайырлы күн. Бүгін Айсұлудың айнасында өте әдемі, сондай сыпайы тақырып. Олай дейтінім, бүгін Айсұлудың айнасында Раушан гүлінің қыр-сырмен таныс боласыздар. Флорист маманы келет, арна қосылы болсын. Айсұлу, кейінгі кезде екеуміздің тақырыптарымыз бір-бірімен ұштасып, бір-бірімізді аша түскендейміз. Сен бүгін сұлулықтың символы Раушан гүлі туралы айтатын болсаң, ал мен Құралайдың құпиясында жан сұлулығы, мына кешіре алу, жанды әдемілетін адамның мына өзінің бүкіл жанымен қоса, бүкіл түр сымбатына да осы байланысты болып кетеді екен. Сол туралы егер өзіңіз кешіре алуды, кешірім сұрауды жылдар бойы жүрегіңізде сақталған реніштен арылғыңыз келсе, онда бізбен бірге болыңыздар, арнадан алыстамаңыздар. Және де қыздар, осы тағы бір айтқым келіп тұрғаны, біз осы эфир басталғанда жақсылық жасау акциясы туралы көп сөйлес қыздарға да осы айтып жүрген болатынбыз. Бүгін соны мына наурызда, наурыз айында Самарқанның көк тасы ерген кезде, оның үстіне мына Құралайдың құпиясында осы тақырып болғандықтан жақсылық жасау акциясын тағы да бір өрбіткім келіп отыр. Егер жүректеріңіздің түбінде жылдардан бері сақталған бір реніш болса, ренжіткен адам болса, кешіре алмай жүрген адамдарыңыз болса, тура қазір хабарласып, немесе SMS жолдама жазып, хабарлама жазып, өздеріңіз кешірім сұрасаңыздар. Алғашқы болып кешірім сұрау деген бұл мықтылықтың белгісі екен. Мықты болыңыздар. Жалпы қыздар, Раушан гүл демекші, менің де тақырыбым сіздерге ұқсас екен. Менің бүгінгі қонағым көктем келсе әннен шашу шашқысы келіп тұрады. Көктем шақырады, мен шақырамын деп, үнемі қыстан аман шыққан халқына өзінің әнінен әнімен әлдилейді. Сонымен түсініп отырған боларсыздар, Мақпалдың мекені Айдарының қонағы Роза Қуаныш қызы Рымбаева. Енді осындай аңыз әнші келгеніне өзімнің аздап қобалжып тұрғаным жасырмаймын. Роза Қуаныш қызымен бір сондай жүрек жарды, бұрын сонда айтылмаған сырларын айтқызам деп ниеттеніп тұрмын, арнадан алыстамаңыздар. Англия, Иран және Ақыш елдерінде Раушан ұлттық гүл саналады. Бүгінде Раушан гүлінің барлық түстегі түрлері бар. Және ғалымдар бүгінде Раушанның 300-дей түрі, 30 мыңнан астам сұрпы барын анықтаған. Жалпы Раушан гүлі өте кірпияз келеді және ол жылы температурада жақсы өседі. Гүлдердің патшасы саналатын бұл сұрыпты көктем мезгілінде баптаған дұрыс. Ол үшін флорист мамандар арнайы санитарлық күтім жасайды. Яғни көктемнің соңғы аптасында раушан жапырақтары белсенді өтеді. Ол жабайы болып кетпесі үшін артық жапырақпен күлтелерді қиып тастаған абзал. Бұл жұмыс бар болғаны 5 минутыңызды алады, десе де үлкен шыдамдылықты қажет етеді, дейді мамандар. Сіз ше, раушан гүлін жақсы көресіз бе? Оны дұрыс күту жолдарын білесіз бе? Хабарласыңыз, біз күтеміз. Құрметті көрермендер, тікелей эфирде бақытты әйел бағдарламасы. Бүгін Айсұлудың айнасының қонағы өте бір ер адам, ол кісі флорист маманы. Бізге Раушан гүлінің қыр сырын қалай күту керектігін жақсылап түсіндіріп айт береді. Ол кісіні шақырмас бұрын мен бір осы гүл жайлы сіздерге бір дерек, ақпарат немесе бір дүниені айтып кетейінші. Мысалы, гүл сыйлаған кезде сіздерге 8-ші наурызды күтіп жүреді ер адамдар. Осы ер адамдар, сіздерге айтпағым, неге осы гүлді 8-ші наурызды күтесіздер? Гүлді сыйлау үшін. Неге осы гүлді күнделікті сыйламасқа? Немесе, кәдімгі бір жетісіне бір рет. Ол гүлді сіздер білесіздер ме? Бізге гүл сыйлаған кезде біздің сол күніміз өте шуақты, сондай құнарлы, әдемі өтетіні. Мен кәдімде сенімдімін, сондықтан бізге гүл сыйлаңыздер, қыз келіншектерді қуантып жүріңіздер. Ендеше Айсұлудың айнасын қонағын шақырайын. Еркебұлан Орақ, келіңіз. Флорист маманы бізде бүгін қонақта. Қайырлы күн, Еркебұлан мырза. Саламатсыз ба? Түрлетіңіз. Мына бір гүлдерге қарап, өзім кәдімде қуантып тұрмын. Себебі менің сүйікті
гүлім ол Раушан гүлі. Әсіресе Раушан гүлінің осы қызғылт түрі. Розовый роза дейді, иә? Осы қызғылт түрі өте маған күлгін түс дейді, осы түсті өте ұнайды. Енді осы Раушан гүлі, енді есіңізде болса, негізі сіздер білесіздер ғой, Раушан гүлін сыйлаған кезде бір 101 Раушан гүлін сыйлаған кезде қыздар оны үйге қояды да, бірақ 2-3 күннен кейін ол солып қалады. Енді сол Раушан гүлдер солып қалмас үшін біз оны қалай күтеміз? Осы жайлы айтып берсеңіз бізге. Әрине, гүлді үйде жақсы баптап, жақсы ұстау үшін оған бірнеше құпиялар бар. Оны біреулер біледі, біреулер білмейді, яғни ол туралы айтып кетуге. Жөн мысалға ең бірінші Раушан гүлі келген кезде, бұл экспортталған гүлдер, яғни Голландия елінен, Эквадор елінен келінеді. Голландиядан келеді гүлдер, иә? Иә. Негізі біздің түсінігіміз бойынша розалар голландский деп көбінесе сұрап жатады. Ал негізі розалардың жақсы түрі ол Эквадорда өседі, Эквадор елінде. Келген кезде жаңағыда көргенше осындай жапырақтары болады астында. Ол артық жапырақтарды біз алып тастауымыз керек. Алып тастаймыз. Негізі гүлдерді біз қалай ажыратамыз? Ирандық гүлдер бар, голландық гүлдер бар. Немесе өзіміздің гүлдеріміз бар, осы кәдімгідей өсе береді, иә? Біз оны қалай таңдаймыз? Кәдімгідей тапсырыспен хабарласып таңдаймыз ба? Әлде сіздерге арнайы флорист мамандарына хабарласып алу керек па оның барлығын? Әрине, Эквадор елінде біздің арнайы брокеріміз бар. Ол брокермен біз осында Қазақстанда бір ай бұрын, осы бүгінгі алатын тапсырысымызды бір ай бұрын келсеміз, бір ай бұрын қандай гүл алу керек екенімізді біз оған тапсырыс береміз. Ол кісі сол жерден акция арқылы, яғни аукцион арқылы, яғни гүлімізді сатып алып, сол жерден біз тапсырыс береміз. Мысалы үшін сіз бір рет тапсырыс бердіңіз. Қанша гүл келеді сізге бір тапсырыста? Мыңға жуық. Мыңға жуық гүл келеді. Бір аптада мыңға жуық гүл келеді. Тамаша, құлақ қағыс ретінде енді ғана осы гүлмен айналсам деушілерге тағы да құлақ қағыс ретінде айтып кетсек, Еркебұлан мырза, біздің қонағымыз, осы бизнесті аштыңыз. Енді сізге тапсырыс көп шығар. Мысалы үшін мың гүлді алдыңыз, иә? Оның барлығын сіз сатып үлгермедіңіз. Сосын солып қала ма, әлде сіз оның барлығын жақсылап тұрып, ұстағаннан кейін ол тұра ма? Қалай? Арнайы... Сонда қалай баптаймыз, қалай күтеміз? Гүл дүкендерінде арнайы камералар бар. Камералар арнайы герметичный болып келеді. Ішіне ауа кірмейтін, ауа шықпайтын. Камера дегеніміз тоңазытқыш. Тоңазытқыш. Яғни ішінде өзің тоңазытқышы бар, сыртында айналдырған арнайы бір бөлме бар. Бөлме қанша үлкендігі бойынша кішкентай болуы мүмкін, үлкен болуы мүмкін, ол магазинге байланысты, дүкенге байланысты. Оның ішіндегі керек бізге температурасы 4-5 градус. Осы гүлдер жақсы ұстау үшін. 4-5 градус жақсы? Әрине, қалып қойған гүлдер, ол дүкенде 3-7-ге дейін қалпын ұстап тұра бере алады. 3-7-ге дейін? Иә. Арнайы температура болған кезде, уақыт сайын суын ауыстырған кезде, және де арнайы өзінің қосатын қосымдылары бар. Суға қосымдылары бар, иә. Еркебұлан мырза, бізге келген сұрақ бар екен көрерменнен. Осы гүлді сақтау үшін аспирин дәрі-дәрмектерді және қант қосып сақтаймыз деп. Сол қаншалықты дұрыс? Әрине, оны бұрысқа шығара алмаймын. Оны олай аспирин дәрісін қосып та, қант қосып та, немесе кәдімгі белизнаны қосып та, кәдімгі біз ағартқыш қосып та, оны гүлді сақтай аламыз. Өйткені белизна жаңа ағартқыш судағы микробты өлтіреді. Сосын ана гүлдің таяқшасы дейміз, себел, осының ішіндегі микробтарды өлтіреді. Белизна дедіңіз, кәдімгі ағартқыш сұйықтық. Иә. Кірге салатын. Иә. Оны бірінші естіген кезде, таңғаларлық сат. Оны қалай қолданамыз, айтып беріңіз. Осы мысалға 1 литр суға 1-2 ғана тамшы белизна жеткілікті болады. 1-2 ғана тамшы ағартқыш сұйықтық. Киімді ағартатын, үйдің еденін жуатын, кәдімгідей ағартқыш сұйықтық. Дүкендерде тұратын белизна. Қандай, ол деген химикаттарға бай ғой негізі. Себебі, айтып кетейін, бұл розалар, Раушан гүлдер өзі химикат арқылы өседі ғой. Голландия елінде, Эквадор елінде. Мінеке, қайда жатыр құпия. Сонда осы гүлдердің барлығы химикат арқылы өседі. Өткені үлкен жылы жайларда, әдемі болу үшін. Өткені бұл негізі Раушан гүлі ол жабайы гүл болып келеді. Жабайы гүлдің түрі басқаша. Амнаны әдемі қылып шығару үшін арнайы химикаттар, тез өсу үшін, ұзақ сақтау үшін. Сондықтан да химиялық ортаға салған кезде өзінің ортасына келген болып есептеледі. Сосын кейін жақсап отырып, өседі екен. Содан кейін жаңағы химикаттарға, оларға зияны жоқ.
Зияны жоқ, иә? Дұрыс мөлшерде. Бірінші рет естіп тұрмын. Ал өзінің сапасын жоғалтпай ма? Мысалы үшін иісін. Ескенген кезде иісі аңқып тұрады розаның. Осы раушан гүлдердің. Жаңа сіз айтып кеткеніңізде, негізі Қазақстан елінде де раушан гүлдері өседі. Бірақ Қазақстан елдерінің раушан гүлдерінің иісі шетелден келген розалардың раушан гүлдерінің иісінен көбірек, жақсырақ. Өйткені ол өзіміздікі ғой. Өзіміздікі болғасын ба, иә. Көбінесе экспортталған раушан гүлдерінің көп сортында, көп түрлерінде иіс болмайды. Ондай анық иіс болмайды. Иіс болмайды, иә? Иә. Демек, біздің гүлдер ерекше сұрып болғандықтан шығар. Иә? Мүмкін. Өзіміз өсіреміз ғой өйткені. Жанымызды салып тұрып. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Тыңдап тұрмыз сізді. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Бақытты әйел бағдарламасы сізді тыңдап тұр. Айта беріңіз. Менің атым Айсезім. Иә? Үзіліп кетті. Бізді көрерменнің сұрағы түсінбей қалдық, екені үзіліп кетті. Байланысымыз. Бізге хабарласатын көрермендер өте көп хабарласатын. Осындай белсенділік білдіріп, содан бола үзіліп кетеді. Енді жақсы айтып кеттіңіз, гүлдің тез өсу үшін және өзінің құнарлығын ұстап тұру үшін, иә, өліп қалмас үшін, былай қарағанда. Жаңа ағартқыш сұйықтықты бір-екі тамшы құямыз да суға, ол өсе береді, ары қарай тұра береді. Сонда бір ай бойы тұра береді. Егіз дұрыс күтім атқарсақ, яғни үйдің ішінде, бір айға дейін гүл жақсы тұрады. Мұның астындағы міне стебельдерін, таяқшыларын қиып тұру керек міндетті түрде. Өйткені раушан гүлдері ауызы сияқты ғой. Осы арқылы, осы таяқшаның астына арқылы ол суды өзіне ішеді. Осы таяқша арқылы суды сыңғырып алады. Сыңғырып алады, иә. Ол егер 2-3 күн бойы бұны кеспесек, мына жері бітеліп қалады. Сондықтан да суды іше алмай қалады. Сондықтан осы арқылы, осы жер арқылы суды сыңдырып алады да, өсе береді. Енді орау әдісіне көшекші, мен естуім бойынша негізі осы сіздердің тілдерімен айтқан кезде, флористердің тілдерімен айтқан кезде реанимациялау дейді, гүлдерді қалпына келтіру. Мысалғы үшін сіз алып жатқан гүл кішкене солып қалған секілді. Енді қараңыз, мына гүлге қанша уақыт болды, сіз айтып жеріңіз осы жайлы? Жоқ, негізі бұл солып қалған сіз көрініп тұрғаныңыз, мұның сұртындағы нелер ғой, арнайы защитный лепесток дейді, қорғап тұрады. Оны алып тастауға болады, иә? Әрине алып тастау керек. Енді мынау мен түрін салыстырсаңыз, мынау әрине свежий сияқты. Әрине, жап-жаңа. Жап-жаңа. А мынау солып қалған гүл секілді көрінеді. Мынау балғын. Сыртындағы жапырақтарды әрине алып тастау керек. Бұл сол үшін арналған жапырақтар. Тамаша. Тамаша. Жаңа болып шыға келеді. Біздің бағдарламамызды қазір ер адамдар да көріп отырған болар. Кәдімгідей сіздерді қараңыздаршы, гүл таңдаған кезде осылай сырттарын алып, дүкендерге барған кезде айту керек екен, сырттарын алып, әдемілеп тұрып, орап бер деп, иә? Біз оған бірнеше рет тап боламыз, кездесеміз, ер адамдар келіп қараған кезде сыртындағы жапырақтарды көріп, мынау солып қалған гүл ғой деп ойлап жатады. Біз сол кезде түсіндіреміз, бұл жапырақтарды алып тастайды сол кезде. Басқа түрік келбетке келеді. Сол кезде сіз бір, мысалғы үшін мен сіздің гүлкеніңізге келдім делік, мен ер адам, ер азамат деп ойланыз, сұрты құрғап тұр. Сол берер алдында сіз маған осында гүлді бірден осылай бермейсіз, осы гүлдеді алып бетіп тазалап, дұрстап бересі. Өйткені бұны алып тастаған кезде ол өзінің құнарын кетіп ұстайды ғой. Алып тастаған кезде, біз сақтау кезде, сақтаған кезде, бұл сыртындағы жапырақтар болғаны дұрыс. Өйткені бұл гүлдің ашылып кетпеуіне сақтап тұрады. Бұлар қаттырақ болады да, осының гүл бұлай ашылуынын тоқтатып тұрады. Ал біз сыртында жапырақтарды алып тастаған кезде гүл ашыла бастайды жаймен. Гүл ашыла бастайды. Міне қайда жатыр құпия. Жақсы. Ендеше орап көрсетейікші тағы көрермендерге дұрыстап. Енді қараңыз, бір бейне материалға назар аударайық, қымбатты көрермендер. Негізі осы гүлді таңдар алдында, сыйлар алдында кәдімгідей мінез құлқына қарап сыйлайды екен, иә? Қызыл раушан гүлдер, ақ раушан гүлдер деп, қызғылт әртүрлі күлгін түстер бола береді. Сол бейне материалға бәріміз назар аударайық, көрейік бірге.
гүлдерді түске қарай таңдау адамның жас мөлшеріне де байланысты болады. Көбіне ақ түстер 6 мен 14 жас аралығы, ал қызыл түсті 23 пен 25 аралығына. Ал тоқ қызыл түс 30 жастан жоғарыларға қонымды болып келеді. Қыздар гүлдердің түсіне аса мұқият мән береді, сондықтан дос қызыңызға гүл сыйламас бұрын біршама ойланып алғаныңыз жөн. Мәселен, тік мінезді қыздардың 80% ақ түсті раушанды ұнатады, ал момын көп сөйлей бермейтін қыздардың көзі көбіне көше гүлдеріне түсетінін айтады психологтар. Сондай-ақ арманшыл мансап жолында жүрген нәзік жандыларға алқоры раушан гүлдері жақын. Көктем кезінде өсетін қызғалдақ пен жиде гүлдерін көңілші қыздарға бермеуге кеңес береді мамандар. Себебі бұл топтағы қыздар көбіне қою қара түстерге жақын келеді екен. Қымбатты көрермендер, ары қарай кеттік. Айсұлудың айнасы айдарына бүгінгі қонағы Еркебұлан мырза, бұл кісі флорист маман. Осы раушан гүлдерімен таныстырып жатыр. Қалай оны біз баптаймыз, қалай қалпына келтіреміз, реанимациялаймыз деп, иә? Енді жаңа біз айтып кеттік. Оны көпке дейін сақтау үшін кәдімгідей белизна дедіңіз, ағартқыш сұйықтықты 1-2 тамшы құясыз, болды. Гүл, раушан гүліміз өсе береді ары қарай. Енді тағы да осы ағартқыш құралдан басқа не нәрсе бар тағы? Осы гүл магазиндерінде, флористика әлемінде негізі қолданылатын. Орап отырып айта беріңіз. Yeah, қолданылатын міне кризал деген арнайы суға қосылатын. Осындай сұйықтық бар арнайы. Сұйықтық, yeah. Оны қалай қолданамыз? Бұл 1 литрға осы қанша 20 миллилитр болу керек. Осына қоссақ 1 литр суға осы сұйықтықты құямыз. Ол кәсіби кәдімгідей, иә? Бұны я кәсіби гүл магазиндерінде ғана табуға болады. Гүл дүкендерінде бар табуға болады екен. Иә. Бұның барын құйып қоямыз, раушан гүлі өсе береді. Енді орау әдісіне көшейік, көрермендерімізге көрсетсек, қалай ораймыз оның барлығын. Сіз орай беріңіз, мен сізден сұрай берейін. Мысалы үшін мен естуім бойынша осы раушан гүлдерден тағы да айта кетейік. 101 раушан гүлі тұр, үйде тұр делік, иә. Оның барлығын бүйтіп алып тастап, мысалы мен оны алып тастап, кәдімгідей суға деп салып тастаймын да, әп-әдем болып тұрады. Немесе хош иісті әтірле жасауға болады деп естідім. Иә. Yeah. Сіз немен бөлісесіз? 101 раушан гүлін сыйлаған кезде, әрине гүл енді солады. Солған кезде жаның ашиды, қаншама үлкен 101 деген енді үлкен сан ғой. Yeah. Оны көбірек сақтағың келеді. Ол кезде мысалға гүл ұзын болған кезде, 1 метрлік гүл делік. Оны өмірін ұзақ қылдыру үшін әрине мына жаңағы таяқшасын 2-3 сантиметрге кесу керек. Суын алмастырып тұру керек. Таяқшаларын қиып отырамыз, суын алмастырып отырамыз. Мына сұйықтықты құйып, сіз айтып кеткен суға құйып отырамыз, раушан гүліміз ары қарай құлпырып, өсіп, жайнап. Кәдімгідей әйелдер қауымы сияқты, келіншектер қауымы сияқты. Гүл берсе қыз өссе елдің көркі, гүл өссе жердің көркі демекші. Бір бірімізге гүл сыйлап, көңіл күйлерімізді көтеріп жүрейік. Еркебұлан мырза, сізге көп-көп рахмет. Қымбатты көрермендер, жарнамаға кезек берейік, арна қосулы болсын. Шпараны әдетте өзге халықтың тағамы деп қабылдаймыз. Әсіресе бүгін әзірленгелі жатқан варенекеді Украина асханасынан жиі кездестіреміз. Ал сіз қазақ халқы да дәл осындай түйме қамырдан ас әзірлегенін білесіз бе? Оны ата бабаларымыз түймеш деп атаған. Және ұмыт қалған бұл ас соғымның сүр етінен әзірленеді. Кей өңірлерде түймеш, ал оңтүстікте жентек, батыста парша деген атпен тараған. Десе де қай өңірді алсаңыз да оның дайындалу әдісі бір. Түймештелген етке бидайдың немесе тарының талқанын қосып, елейді салқын жерге қойып қатырады. Осыдан кейін барып етті қамырға салып түйеді. Көп жағдайда етті ұзатылатын қызға түйдірген қазақ халқы. Құдалар жағы қыздың әзірлеген түймешіне қарап, қалыңдықтың ұқыптылығы мен тазалығын байқайтын болған деседі. Олай болса біз тыңдарманның, көрерменнің алтын уақытын алмай бірден іске көшейік. Енді сіздерден слушаш апамызды көрсетіп, көрімдікті сұрағым келіп тұр. Өйткені көптен көрінбей кетті. Мен өзім кемпірдің қызымын, менің апам сізді ерекше қатты жақсы көретін. Рахмет жаным. Біздің енді жасыл үлкен сіздің замандастарыңыз, сізді сағынып жүрген тыңдармандарыңыз, дауысыңызға тәнті болып жүрген өнердің шын жанашырлары сізді көріп қатты қуанып отырған шығар деп ойлаймын. Біздің слушаш апайымыз тек қана күміс көмей әнші емес, сонымен қатар бес аспап аспаз екенін тыңдарманның есіне сала кеткім келіп тұр. Бүгін біз ерекше тағам жасайын деп тұрмыз. Варенекеде түймеш деп аударып жатыр екен негізінде. Енді бұның аудармасы көп, бұған біз тоқталатын боламыз. Сол шашапай Айнұрдың асханасына қош келдіңіз. Рахмет жаным.
кішкентай кезімізде енді бен өзім сахнадағы қыз келіншектерге қатты еліктедік. Солай сүйсініп тыңдайтын, еліктейтін сіздің қазақы бөрікпен шығып айтатын әндеріңізге, болмысыңызға қатты қызығады дедім. Күндердің күнінде осындай асхана жүргіземін. Сылшы жапай менің қасыма келіп тамақ істеп тұрады деп кім ойлаған? Теледидардан көрген кезде қол жетпес арман аспандағы жұлдыз болып көрінетін едіңіздер. Мінекей армандар орындалады екен, көрінген таудың алыстығы жоқ екен. Бүгін мінекей қасыма келіп, өзіңіздің керемет әдісіңізбен бөліскейін деп тұрсыз. Сіз қазір Астана қаласында тұрып жатырсыз ғой? Жоқ, мен Алматыда тұрмын. Алматыдан арнайы келдіңіз? Арнайы келдім. Арнайы келгенде мынау алдымен басқа бір шаруалармен келгем. 7-8 күн болды Астанаға келгенімізге. Астана ұнап жатыр ма сізге? Әрине ұнайды ғой, елордасы. Астанаға бір жолға жылжу ойда жоқ па? Енді оны маған әдетте өнер адамдарымыз көп сұрақ береді осы келу туралы. Біз енді Сұлшаш апай айтты маған. Нан илей алмайтын, нан жей алмайтын қазақтың қыз келіншегі жоқ деді. Ол деген масқара деді. Нан илеуді көрсетіп тұру деген деп маған біраз ұрсып алды жаңа эфирге дейін. Соны сіздерге де айта кеткім келеді. Кәдімгі нанды илегенге кәдімгі жұмыртқаға тұз су қосып илейміз де жаямыз. Кәдімгі әр отбасындағы әр келіншектің нанды илеуіне байланысты. Біреудікі бол бірақ бітеді қалай болса солай, біреудікі керемет тастай қылып илейді. Енді мен бүгінгі жасайтынымыз, менің енем марқұм үйретіп еді бұны. Қарақалпақ халқының мәйекпірек деген тамағы. Енді жаңа сен айтқандай түймеш. Енді түймеш деген сөздің өзін мен де бүгін бірінші рет естіп тұрмын. Аты әдемі екен. Өз шынында да түймедей ғой енді. Иә, түймедей ғой. Ана пельмен. Бұның біздің жеп жүрген түймештерімізден айырмашылығы қандай сіздің түймешіңіз? Ал енді бұның қызық жері, ең бірінші нанымыз илеп қойып қоямыз. Ол тұнып тұрады. Бүгін айттық қой жаңағындай біз бүгін ерекше түрін көрсетеміз дедім. Енді вареники десеміз бірден картопты ойлайтынбыз, болмаса әдімшік салатынымыз деп ойлайтынбыз. Бізде не картоп жоқ, не әдімшік жоқ. Яғни бүгін біз... Бүгін міне бұның 10 жұмыртқа мысалға. 10 жұмыртқа. 10 жұмыртқа. Ал енді біз бүгін шағындап қана шамалы жұмыртқаларды жаңағы... Мен суды қайната берейін, иә? Иә, суымыз қайнай берсін. Нанымыз илеулі. Міне осы жұмыртқаларымызды жарамыз. Жұмыртқаларымыздың бәрін жарамыз. Мәйек деген жұмыртқа ғой енді. Сөздің мәйегі дегенді өзің жақсы білесің ғой. Сөздің мәйегі қандай? Ең дәмдісі. Сондықтан мына тамақтың аты мәйек, бөрік деп атайды. Енді бөрік деген мынау сол халықтың өзінің тілі өзінің есінде ғой. Мен өзіміз осыған өзі жететіндей араластырамыз қазір. Ептеп кішкене міне бұның ішіне жұмыртқа, тұз салдық. Енді ептеп дәмді болу үшін сұйық май. Сұйық май құямыз. Шындығында да бір тың әдіс екен мынау тамақ. Иә. Тың әдіс, тың рецепт. Ал енді бұның ең қызық жері бар ғой. Иә. Мынау ғой сүт, иә? Сүт. Иә. Сүт құямыз бір екі қасық. Бір екі қасық. Бұның қызық жері жаңағы біз жасаған ненің ішінде ол мына біздің дөңгелек деген осы нанымыздың ішінде бұл жұмыртқаның тұруы ағып кетпей. Ең қызығы сонда. Ең қызығы сонда, ең қиыны сол. Бұны ағызбай қиындау болатын шығар? Енді қазір көресің. Біздің қыз келіншектерде ылғи әртүрлі тамақтар жасап, соның ішінде де несі көбейсін. Бұл да бір өзі тың тамақ. Бұның қызығы жері. Бұны кез келген домалақ стақан мен ыдыспен осылай оя берсе болады негізі? Оя берсе болады. Болады. Негізінде бұның бәрін жаңағы бір қалыпты болған жақсы. Біреу үлкен, біреу кіші болса енді әдемі болмай қалады, кетеді. Түрі келіспей қалады. Сұлшаш апай, қазір енді жаңа мен айтып өткенімдей шындығында қазақ өнерінің апасына айналдыңыз бүгінде. Біздегі саусақ пен санарлық тарихта аты алтын әріппен жазылатын санаулы өнер майталмандарының біреуі өзіңіз шындығында. Ой, рахмет жан. Анау таудың биіктігін жанынан байқалмайды деп айтып жатады ғой. Сондықтан сіздің қарапайым болмысыңызға, ашық жарқын әңгімеңізге қарап, мен енді жаным сүйсініп тұр, біздің көрермендеріміздің де сүйсініп тыңдап отырғандығын, қызығып тыңдап отырғандығында мен сізге сенімін айта аламын. Біздің қарап отырған шығар, Сұлушаш апай осы нені білдірейін деп жатыр деп. Сіздің енді талантты адам жан жақты болады дейді, барлық жағынан талантты болады дейді. Сіздің талантыңызға ешкімнің күмәні жоқ шығар деп ойлаймын. Сахнада жүргеніңізге жалпы қанша жыл болды биыл? Енді 45 жылдан астам болды. 45 жылдан астам. Біз өзіміз сахнаға шыққанымыз кеше. Менің өзімнің сол кеше дегеннің өзінде 25 жыл болып қалды. Соның өзінде біз 25 жыл сахнада жүрміз деп елді қалып жібере жаздаймыз кей кезде. Сіз енді 45 жыл жүріп сахнада,
45 жыл бүкіл халықтың соншалықты махаббатына ие болып жүріп, соншалықты қарапайым болмысыңыз сақтап қалдыңыз, иә? Қарасам өзі шын нағыз талантының өзі бір дауысынан да білініп тұрады. Дауысыңыз саңқылдап, бір осы қай кезде тыңдасақ та сіздің дауысыңыз ашық жарқын тап-таза болып шығып тұрады. Жалпы дауысыңызды күтесіз бе өзіңіз? Арнайы бір мен арнайы бар ғой, тіпті осы жұмыртқа шеттеп жатады. Жоқ. Ондайыңыз жоқ па? Жұмыртқа ішіп, жұмыртқа көбірек қосқанға ойлап қоямын, бұл жұмыртқаның арасында ішіп тұратын шығар. Арасында ішіп тұр ғой деген қайда енді, біз осы тамақ үшін жасап жатырмыз ол жұмыртқаны. Сұлушаш апай, енді сіз қазіргі енді жаһандану дәуірі деп жатырмыз ғой, иә? Студияға қош келдіңіз. Обе мына кісі бізге тосынгүл сізге. Рахмет, мына тамаша болды ғой. Бізде бүгін қонған айке, иә, бұл рахмет. Ой, мынау көктемнің көгілдір күнінде, Наурыз мерекесінде бізге мынау қызымызбен мына баламыз шоқ гүлдерді сыйлап бізді одан сайын қуандырып тастады. Тамаша. Рахмет айналайын. Аман болыңыз. 45 жыл сахнада жүріп енді гүлдің атасын көрген кісі ғой бұл кісі. Бірақ мынау гүл ерекше әдемі шығады. Ерекше болғанда қандай, мынау тамақ жасап тұрғанда сенің асқаныңда тұрып алған гүлдің жөні бөлек қой. Жөні бөлек, иә. Енді рұқсат болса бұл гүлді мен алып қойып қояйын сізге, иә. Көп рахмет. Аман болыңыз. Жүрмеңдер, ұмытқамай. Астарыңыз дәнді болсын. Рахмет жаным. Мынау гүлді бір әдемі бір көрінетін жерге қойып қойсам мен былай. Иә. Бізге күнде гүл әкеліп жатқан жоқ. Былай әдемі. Иә, керемет әдемі. Мынау керемет жаңа болып кетті. Ал енді біз мынау бұның бәрін аяғына дейін жасап тұру үшін біздің бақтайырға кесеңіз осындай тосын сыйлар көп болып тұрады. Керемет, оларын жақсы екен. Жиі-жиі келіп. Енді менің айтайын дегенім, бұл тамақтың бәрін қазір жасап біткенше эфирді аяқ бітеді, бәрі талай уақыт, иә? Біз сізді жібергіміз келмей тұр негізі. Бұны бар ма, бір кесе болса, кішкентай су болса. Бізге кесемен су керек. Иә, су керек. Себебі стақанмен су бола ма? Жоқ, стақан. Ей, жарайды. Бірақ енді мынау нан кейде, мына қамырымыз кейде мынау жабыспай қалады. Ажырап кетпеу үшін? Ажырап кетпеу үшін жаңағы қатып қалады бұл. Міне енді өзің де көр, мына бір саусағыңның ішіне форма жасап қояды екенбіз. Мен бүйтесің де ақырын. Мен жасауға қорқақтап тұрмын, сенің қолыңнан келмей ма деп. Бір саусағыңды қасың да сөйле, мынаны бүйтіп, міне қыз келіншектер осында көрсін міне. Мына жақсы. Қолым сулап алайын ба? Егер сулап алсаң, ол егер қамырым қатты болып жабыспай жатса, ол кезде кішкене ыдысқа бір кесеге су құйып қойып, бүйтіп қойып жаңағы жасай бересің. Жапсыра беремін. Міне көрдің ба? Мен қазір түймештерім ашылып шашылып сіздің алдыңызда ұятқа қалам ба деп кішкене ыңғайсыз. Жоқ, енді ештеңе жоқ. Ол бірінші рет, енді бірінші рет болады ғой. Ондай ондай ханымыңызда да болады. Иә, ханымыңызда да болады. Сондықтан енді ол қорқатын нәрсе емес. Ең маңызды сәті, ең нағыз жауапты кезең осы. Міне қазір енді осылардың осының ішіне бір ғана жұмыртқамызды құямыз. Құямыз мынаның ішіне. Иә. Соны тоқтап тұруын айт сен оның. Иә, мынаны анықтап көрсетсеңіздер. Иә, сол құйған кезде ол ағып кетпесе. Ағып кетпесе ол енді ол кезде. Сол құю деген мәселеге мен араласпай ақ қойсам ба өзіңіз? Сөзіңізге сенсем сол жұмысты. Мен атын естігеннен кәдімгі шошып тұрмын. Неге? Ағып кететін сияқты. Біз үйде бұны өзі келінім тез тез ақ жасап бересіз. Жасап береді. Үйренген адамға оңай, иә? Әрине. Өзің. Онда мен де үйренейін. Өнерді үйрен де жирен. Әрине, әрине. Біздің шешелеріміз айтатын, үйренгенің өзіңе жақсы, істегенің маған жақсы деп отыратын. Иә. Әзірше біз мына домалақ қамырдан кішкене мынандай арнайы формаға келтіріп алайық. Иә. Бұның бәрін жасап біткенше біздің арнада жарнама бар екен. Ең қызықты сәт алда, сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Иә, біз оған деймін, жабыстыра береміз. Иә, жасап қоямыз. Маған бесейте. Мінекей біз сіздер жарнама көріп жатқан кезде мынау күрделі процессімен үйрене берейін деп бастап кеттім. Қараңдар қандай. Мынаншы жұмыртқаның тұруы деген, қыздар, құрметті қыз келіншектер, мынаншы жұмыртқаның тұруы деген ол қиын нәрсе. Жұмыртқа тұрмайды. Мынау қызық екен, мына қараңыз. Иә. Мінекей. Міне. Ішіндегі сені кәрі аққан жоқ, сұйық жұмыртқа қойылған, Айнұр, құйылған. Көз тимесін, саған жап жақсы жазып жатсың. Мен жап жақсы бейім бар ма екен апай асханаға? Иә, керемет. Сіз айтсаңыз, онда мен осы дұрыс бағытта жүрген сияқтымын. Үйге апарып жасап берші балаларға. Үйге апарып жасап берейін. Өзіңіз немерелеріңізге жиі жасап тұрасыз ба?
мен айтып отырмын ғой, 20 жылдан асып кетті, енді мына асханаға араласпаймын, келін жасайды. Келін тұрмақ, қазір қыздар өсті ғой, немерелер 20-ға келді. Көмекші көп дейсіз ғой. 21-ге келді, Құдайға шүкір, жаңа қасым ертіп жүрген еңлігім бәрі жасайды. Жаңа мен бекер айтпаппын, сізді сағынып отырған, іздеп отырған телекөмеде өте көп деп, бізге байланысқа шығып, сізбен бір тілегімді айтамын, сізбен сөйлесем деп жатқан біздің телекөмеде бар екен. Саламатсыз ба? Біз сізді тыңдап тұрмыз. Иә, соны қосайық деп жатырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Қалай шығып тұр ма досым? Өте жақсы шығып тұр, айта беріңіз. Аха, Айнұр ханым, Құшасапке қалдарыңыз қалай? Жақсы. Өте жақсы. Құшасапке, мен Айжанмын, сіздің бөле сіңіліңіз Бибігүлдің қызымын, танып тұрсыз ба? Әні, танып тұрсыз ба дейді? Таныдыңыз ғой. Таныдым. Сіздің бүгін мына бағдарламаға қатысатыныңызды кеш біліп қалдым. Тек қана көре алмай отырғаным өкінішті. Ойу, қайда жүр? Өкінішті көре алмай жатырмын, кеш біліп қалдым дейді. Бұйырса, ой, бұл мен өзім білесіз ғой. Үй жатқанымды сол стройкада жүріп, сонда да сізбен хабарласқым келіп, телефон шалып жатырмын. Рахмет жаным. Рахмет, бақытты өнерде тек өнбегіңіз жана берсін дегім келеді. Бәріміз сізді жақсы көреміз. Мына сізді көріп жатқан халыққа айтарым, біздің Құшасапке өмірде қандай болса, мына тура тікелей эфирде қазір қандай болмысымен болып тұрса, өмірде де сондай қарапайым жан. Үлкен рахмет, бізде байқадық ол бұл кісінің қарапайымдылығын, бұл кісінің көрегенділігіне қарап сүйсініп тұрмыз. Ойбай, Айжан ау, менің аяқ қолымды жерге тигізбей жатыр, мына қыздар мен жігіттер мені мақтап. Шындығы сол апай, сіз қандай мақтауға да лайықтысыз. Сұлушаш апай, енді сіздің, мен өзім осы Айнұрдың асханасына Сұлушаш Нұрмаған Бетова келеді дегенді өзім ести салып, сіздің атыңызды естісем мен анау. Жақсы көру, жақсы көру, не деген керемет ең, өмірді сезінуге, қуанып көзілуге. Адамға жақсы көру керек екен. Қазір енді түрлі тренингтің заманы ғой, психологияны көп насихаттаймыз. Сол кезде бақытты болу үшін, бай болу үшін не істеу керек дегенде, бірақ нәрсені айтады, жақсы көру керек екен адам. Әрине. Жан жағының бәрін жақсы көру, өзіңді жақсы көру. Өмір жақсы көруден тұрады. Міне. Ең міне сөздің атасы осы деп ойлаймын, сондықтан бір-бірлеріңіз қашанда жақсы көріңіздер. Өмірге жақсы көзқараспен қараңыздар. Жаман адамның да бір жақсы қасиетін тауып үйрену керек, жақсы көріп үйреніңіздер. Анасынан туғанда адам жаман болып тумайды ғой. Міне. Ана бір рекламада неше түрлі ұлттардың баласын көрсетіп атады, мен айтамын, Құдай ау, ананың түрін қарашы деп. Содан қандай неше түрлі, қазір неше түрлі хабарларды естиміз ғой. Ана жерде үйтіпті, мына жерде бүйтіпті. Сол сәби, сол сондай тас жүрек болып туылмайды ғой. Мынаны қарашы енді, бүгінгі сондай абырой деп ойлаймын, ешқандай да біздің бүгін мынау неміз жарылған жоқ. Әдемі болып пісе қалды, иә. Енді қараңыз, міне піскен кезде піскен түйме сөзі судың бетіне жаңа Сұлушаш апай айтты ғой, томп етіп бетіне атып шығады. Томп беріп әп әдемі болып судың бетіне шыға қалды. Енді біз осының кішкене ғана бір қайнағанын күтеміз де, ала қоямыз. Бұл сіздің әдеттегі вареники сияқты езіліп, шашылып, берекесі қашпайды екен. Енді ол нанына байланысты сүрген, мынау қалың емес, жұқалау етіп, мынау жарып жүретіп, үйлену керек негізінде. Нанымызды бүгін жақсы, жаман емес, әрине. Мынау ерекше рецептіңізге, ерекше тағамыңызға үлкен рахмет. Сіз енді күнде келіп жатқан жоқсыз, сізді мейлінше барынша пайдаланып қалғымыз келеді. Кішкентайымнан өзім көгілдір экраннан сүйсініп тыңдайтын Сұлушаш апайым қасыма келген кезде сіздің дауысыңыз тыңдамай, сіздің әніңіз тыңдамай жібере салса, мен ертең өкініп қалуым мүмкін. Сондықтан бұл жалғыз менің емес, бүкіл алты алаштың тілегі деп ойлаймын. Сіздің әсем дауысыңызды бір естіп, ән деп тұрып пісірсе қалай қарайсыз тамақты? Енді тез келген әйелдер осы қай жерде жүрсек те, әсіресе тамақ жасап жүргенде ыңылдап кетеміз ғой. Иә. Енді мен анамнан үйреніп едім кішкентай кезімде. Ну, бала кезде. Ахау құмған деген ән. Ал керек біз айтайық, ахау құмған. Ай көрінер аяқ үйдің ой, маңдайымнан ай берген қамтың кетпейді ау таңдайымнан ай. Ахау құмған ай, отта тұрған ай, айналайын көзіңінен ашып жұмған ай. Аузыңды ашсаң ай, көрінер оу, маржан түсің ай, не демейді сыртыңнан дұшпан кісің ай. Десе десің ай, сыртыңдан оу,
Дұшпан кісің ай, білінбей ме жақсыға, еткенісің ай. Аха оқымған ай, отта тұрған ай, айналайын көзіңінен ашып жұмған ай. Қардастарым ай, жер жаттарым ай, әбей іздеп аулыңа кеп жатқаным ай. Бәре келді. Сырлаяқтың сыры кетті де сыны кетпейді дейді мен нағыз әнші. Ойбай, тамағымызға қарайға ән бетіп кетті. Қой өлі. Сахнаға көп шықпай жүрсе де, көгілді экраннан көрінбей жүрсе де, Сылша Шапайымыз өзінің бабында екен әлі көрсетіп жатыр. Дауысыңызға, әсем әніңізге, әдемі дәміңізге үлкен-үлкен рахмет. Мынау ерекше тағаммен міндетті түрде бұны жасайтын боламын. Міне, әп әдемі толпы. Мінекейіңіз жарылған да жоқ, шашылған да жоқ. Топ томпақ болып, әп әдемі болып пісе қалды. Енді бұған езіліп кетпес үшін арасына май салып қоюға болады. Май салып қаймақ қосуға болады, иә? Иә, қаймақ, сонан кейін жаңағы айран да қосып жіберсе болады. Мына еттің нанын түсіргенде әлгі тұздығын құйғанда майлы тұзды құйсаң бүйтіп ойнап тұрады. Мынау қазір егер ішінің арасына май салып сондай қолданбасаң, аллағын бәрі біріне жабысып қалады. Түсінігін берекесі кетіп, бірінің жұмыртқасы біріне. Біз мына біреуісің, біреуін ғана мен ортасынан кесіп көрсетейін, иә? Иә. Мына қараңыз қандай әп әдемі болып пісті. Мінекейіңіз ортасынан бөлдік. Міне көрініп тұр. Әп әдемі жұмыртқа. Керемет әдемі. Түймешіміз пісті. Сұлша Шапай, енді бізге алтын уақытыңызды қиып, алтын басыңызды иіп келгеніңізге үлкен рахмет. Жалпы өнер дегеніміз киелі ұғым, үлкен ұғым ғой. Қазір енді кешегі сахнаға бүгін шыға салып, ертесінде клип түсіріп, үшінші күн жан-жағын танымай қалып жатқан жастарда көп екендігі анық, енді оның есін жасырамыз. Өнер болғаннан кейін бұл атақтың буы деген, ақшаның буы деген, білесіз, көп адамдың өзгеруіне ықпал етіп жататындығы ашық шындық, енді оны айта кетуіміз керек. Бірақ енді сіз 45 жыл осы халықтың махаббатында болдыңыз. Сізді танымайтын қазақ жоқ еді біздің кезімізде. Қазір енді жастар мүмкін танымай жатқан болар, білмей жатқан болар. Иә, мынаған мен кішкене қаймақ қосып қояйын, иә. Танымай жатқан болар, білмей жатқан болар, бірақ сіздер қалай болған күнде де қазақ өнеріне атсалыстыңыздар, қазақ өнеріне еңбек еттіңіздер, қазақ өнері үшін жатпай тұрмай жүгіріп осы бүкіл күш-жігерлеріңізді сарп етіп жұмыс жасадыңыздар. Енді соған қарамай сіз өзіңіздің бекзат болмысыңызды, қарапайымдылығыңызды, нағыз өнер адамының нәзік жүрегін сақтап қалдыңыз, әдемі дауысыңызды сақтап қалдыңыз, айнұрдың асханасына келгеніңізге, үлкен басыңызды кішірейтіп келгеніңізге, осындай әдемі болмысыңыз үшін, әдемі мінезіңіз үшін сізді мыңда бір алғыс. Бұл енді қалай мақтауға да лайықсыз. Біз сізді мақтамаймыз, біз сізбен мақтанамыз. Өзіңіз сияқты біздің бекзат өнердің өкілдері қашан да аман болсын. Ауырмаңыз, жүз жасаңыз. Енді сіздің жаңа тамаша дауысыңызды тыңдап отырып байқағаным, халыққа сіздің әлі де беретініңіз бар екен. Сондықтан сахнаға шығыңыз, апай. Сізді халық сүйеді, халық жақсы көреді. Рахмет. Сіздер сияқты нағыз өнердің өкілдері сахнада жүру керек деп ойлаймын. Рахмет. Бала шағаңыздың қызығын көріңіз, келгеніңізге үлкен рахмет. Бүгін мен ерекше қуанышта тұрмын сізді көріп. Бұйырса, айнұрдың асханасына сіздің әлі айтатыныңыз мол екеніне мен сенім мол. Бұйырса, тағы да бақытта елдің төрінен сізді қонақ ретінде көреміз деп ойлаймыз. Алла берсін. Сондықтан бізбен болғаныңыз үшін мың үлкен рахмет. Аман сау Алматыға жетіп, бізден үлкен-үлкен дұғай-дұғай, ыстық-ыстық сәлем айтып барыңыз. Рахмет, Алла берсін. Қымбатты көрермендер, бізбен бірге мынау ерекше рецептпен жасалған түймешті жасап жатқан болсаңыз, рас болсын. Бақытта елмен қашан да бірге болыңыздар. Біздің сіздерге айтатынымыз мол болсын. Роза Қуанышқызы, қош келдіңіз эфирге. Жалпы, сіз келет деп, кешеден бері дегбірім қашты, шын айтайын. Өйткені сондай сіз кәсіби өзіңіз сондай білікті, талапшыл сондай адам болғандықтан, кешеден бері сіздің бүкіл сұхбаттарыңызды қарап, уайымдадым. Неге уайымдайсың, Мақпал? Білесің ғой. Менің біраз мінезім бар, ол мінезім былай жалпы емес, мына кейбір осындай түсірілімге келгенде, тағы да бір кездесулерге келгенде өзім кешікпеймін. Кештіргенді жек көріп. Сол кезде енді не тұрып кетіп қаламын, не болмаса айғайлап айтып жіберуім мүмкін, себебі келесі жұмысқа кешігіп атам ғой. Келесі жұмысым ана жақта ол тосып тұрады, не болмаса ол жерде жаңағы съемка тосып тұрады. Сол кезде мен бәрін уақытымен болғанды жақсы көрем, сосын біреудің уақытын алып кешігіп жүргенді жек көрем. Содан грим бөлмесінде
сіз маған. Мақпал, сенің бағдарламаңды көрем дегенді естіп, төбем көкке екі ел жетпей қалды Роза қуанышына. Мақпал, шынында да, былай табиғи, сосын мәдениетті, сосын жаңағы интеллигентті әңгіме жүргізесің. Мен мысалы кейбір журналистерді білем қой енді, журналист емес те жүргізушілер бар ғой енді. Жазып алған сұрақтарын қоя береді әйтеуір, дежурный деді ғой былай айтқанда кезекті. Талай интервью беріп жүрміз, талай журналистермен сөйлесіп жүрміз. Оның қайсы журналист, қайсы журналист емес екенін мен сөйлеген сұрақтарынан, сөздерінен білем. Кейбіреулер маған бітіп қағазға жазып алып келіп былай, сұрақтарын оқып-оқып солай маған менен сұрақ сұрайды ғой. Ал енді ақылды сұрақ болса, ақылды журналист болса, қызға-қызға тек қана мен емес қой, мына бүкіл теледидардың артында отырған, ар жағында отырған көрермен де қызға-қызға қарайды ғой. Сондықтан мен айттым шынында да мақпал, жақсы жүргізіп жатырсың. Өте қызықты, табиғи. Жасандылық жоқ. Мен үшін үлкен мәртебе. Жалпы сізден сұрайын деп алғашқы сұрақты былай қойсам деймін. Мысалға Майкл Джексон өзінің сұхбатында былай айтқан екен. Мен шығармашылығым үшін балалығымнан бас тарттым деп. Иә. Сіздің шығармашылық үшін қандай құрбандыққа бардыңыз және өміріңіздің шығармашылық үшін кертілген қай тұсы деп айтасыз? Шығармашылық үшін мен бірінші ұлым Әлиді кеш таптым. Кеш тудым. 33 жасында тудым. Оған дейін мен бір конкурстан екінші конкурсқа, одан үшінші конкурсқа, оған төртінші мемлекетке үлгіріп отырдым ғой бірінен кейін бірін. Сонда үлкен жұмыс жасадым, үлкен гастрольдік сапарда жүрдім. Және де менің өсіп өнуіме ол үлкен үлесін қосты. Және де мені тәрбиелеп, мені дұрыс жолға салып, менің кәсіби деңгейімді көтеру үшін еңбек еткен, менің сол бүкіл гастрольімді, бүкіл жаңағы орындайтын әндерімді, және де бүкіл жұмыс істейтін халықаралық деңгейдегі жұмыстарымның барлығына үлкен ұстаз болған, басшы болған марқұм менің күйеуім Тасқын Оқапов. Сол Тасқынның арқасында мен халық әртісі деген үлкен жоғары атаққа ие болдым. Одан кейін барып шынында да мен Әлиді дүниеге әкелдім. Ол мақсат біріншіден міндетті түрде халық әртісін алу емес. Сондай бір өзі кезең болды. Кеш ана атандым дейсіз, шығармашылық үшін. Кеш ана атандым, егер де кезінде Әлиді туып, одан кейін тағы да бір-екі бөпе туып отырғанымда мүмкін бұл жоғары деңгейге жетпей қалар ма едім. Бірақ Құдайға шүкір Әли жалғыз емес. Әлиден кейін 9 жылдан кейін Мәди дүниеге келді. Менің балаларымның екеуінің де арасы өте былай айтқанда ұзақ созылды. Ол тағы да маған байланысты емес, ол бір жағынан денсаулыққа да байланысты. Мен екінші балалы болайыншы деймін, болса бірінші балалы болайыншы деп өзім былай айтқанда ұмтылған кезде табиғатта бермей қояды екен ғой. Өз сондай бір дайын болған кезімізде. Иә, организм дайын болмады, денсаулығым онша болмады. Сонымен Құдай берген екі балам менен ана атанып, Құдайға шүкір балам жалғыз емес. Мен өзі ең бірінші бақытты әйелмін шынымды айтсам да. Әншіліктен гөрі менің осы аналық бақытым мен үшін бірінші орында тұрады. Роза қуанышқызы, жалпы халықтың өзінің бір сүйіктілері болады. Оларды халық өз таңдап алады. Оны бір арнайы бір қанша тырыссаңыз да жүрегін жаулаймын деп халықтың соншама бір қадам жасасаңыз да оны ол халық таңдамай қоюы мүмкін. Өзі қалап алады керегін. Халық өзі қалап алады. Сіз енді үнем айтасыз, мені Тасқын өнерге әкелді, менің дауысым керемет болды, Мәскеудің жаңа бүкіл сахналарында жүрдіңіз, қаншама биік шығармашылық жаңағы атақтарды алдыңыз. Бірақ осыдан бөлек халық таңдау үшін адамның өзінің бір қасиеті болу керек. Сіздің қай қасиеттеріңіз үшін халық сізді таңдап алды деп ойлайсыз? Қазіргі кездерде біздің сахнаға шығатын кейбір қыздарымыз мысалы өте бір жоғары деңгейде дайындалып, тек қана фонограмма жағы емес енді, жалпы мынау сымбат, сұлулық жағы дейді ғой. Қазір оның барлығы дамыған кез ғой. Соның барлығына бір мисс Қазақстаны болып шығатындай болып шығады көбі. Мысалы, ол үлкен дайындықпен, үлкен мүмкіншілікпенен келеді. Ал біздің кезімізде біз сахнаға қандай киім киетінімізді де білмейтінбіз, себебі мүмкіншілік жоқ, жоқшылық кезі. Сондықтан онша үлкен бізде талған болған жоқ. Бізде үлкен эфир дейді ғой қазір мына телеэкран. Мысалы, күнде шығып, тіпті клипіңді күнде 19 рет қоюға болады. Ондай мүмкіншілік болған жоқ. Біз тек қана өзіміздің дарынымызбен, даусымызбен сахнаға шығып, халықтың алдында
бізде дұрыс киім де жоқ, косметика да жоқ, түкте жоқ қой былай айтқанда. Сол қарапайым таза өнердің арқасында халықтың жүрегінен орын алдық деп өзім санаймын. Өнерден бөлек. Иә, жалғыз мен емес. Менің қатарымдағы көптеген әншілер осылай халыққа танылып, халықтың сүйіктісіне айналды. Ондай әншілер бізде Құдайға шүкір болды, бола береді деп ойлаймын. Өнерден бөлек қай қасиетіңіз үшін сіз таңдалдыңыз деп ойлаймын? Жалпы шынайылық қой. Шынайылық деп ойлаймын. Әлі күнге дейін мен өзі бір қырсық мінезім бар, бетке айтатын. Шындықты жақсы көремін. Өзім ешқашан да ешкімді алдамаймын, сол сияқты біреу алдаса. Ондайға мен көп шыдай бермеймін. Шынайылық, тазалық шығар. Балалық, ұзақ мен бала болып жүрдім. Әли мен Мәдиді дүниеге әкелгеннен бастап, былай баяғы өзімше бір әйел болып, бір ханым бола бастадым. Оғанға дейін мен бір еркек шорап әнші сияқты болған сияқтымын. Себебі әйелдік бір мінез қылық деген менде кеш пайда болды, білмеймін неге екенін. Ән орындағанда ғана образға кіргенім болмаса, мысалы Әли әні атам екенді дегенде, басқа уақытта мен осы күнделікті қарапайым қыздардың бірі болып жүре бердім. Роза Қуанышқызы, сіздің шығармашылығыңызда ойып тұрып орын алатын ән ол әрине Әлия. Әрине, бірінші алғашқы әнім. Иә, Әлиямен сізді бір бөле жару мүмкін емес. Әрине. Бірақ сіз соншалық бір образға кіргеніңіз бе, осы Әлияның болмысы сіздің өміріңізде де қайталанған сияқты әсер аламын. Жалпы өмірде де соншалық қаталсыз, талапшылсыз деп мен сондай сұрақ дайындаған дедім сізге, бірақ Роза Қуанышқызы, бірақ жаңа сізбен көмекшіңіз Азаматпен сөйлессем, ол айтады, сіздер Роза Қуанышқызын өмірде білмейсіздер ғой дейді. Өмірде өте сондай жұмсақ, өте бір ашуланбайтын адам дейді. Сіздер оны анда-санда көргеніңіз бойынша ой түйесіз дейді. Сондықтан қайсыған сендерін білмей отырмын, өзіңізден сұрайыншы. Мен ойлаймын, ол жағдайға байланысты шығар. Мысалы, мен сахнаға ешқашанда дайындықсыз шықпаймын. Ешқашанда фонограммамен шықпаймын. Және де сол сахнадағы өнерімді көрсету үшін мен ең бірінші, ең талабым дұрыс микрофон, дұрыс аппарат, дұрыс жарық қойылу керек, дұрыс сахна болу керек, барлығы мұнтаздай таза болу керек, халыққа мен солай шығуым керек. Соны мен ең бірінші талап қоямын. Ол жағынан принципиалдық, былай айтқанда, әншімін. А енді өмірде біз сахнада жүрген жоқпыз ғой. Сахна деген ол үлкен емтихан. Өмірде біз қарапайым адамбыз. Ұнамайтын жеріңізде әрине ұнамайтынын айтам. Ұнайтын жерде керемет соған мәз боламын. Қарапайым кәдімгі адамның бойында әртүрлі қасиет бар. Кешке дейін осы мен елге ұнайым деп мен көп күліп жаңағы майыса бермейтін әншімін. Образыңызды құрбаны болған жоқпын дейсіз ғой. Ешқашанда ол сахнадағы жасалатын образ, мысалы Әлияны айту үшін сен Әлия болуың керек. Ол менің кәсіби жұмысым. Кәсіби мен образға кіремін. Мен осыдан екі жыл бұрын мынау Қазақстан каналы жаңағы Күткен күн деген 9 майға арналған үлкен бір проекті болып, сонда мен Әлияның рөлін ойнағам. Сонда мен Әлияның монологын оқығам. Сонда өзімнің актерлік шеберлігімді көрсеткен кезде мен кәсіби әртіс ретінде Роза Рымбаева емес, әнші емес, мен Әлия болып ойнап шықтым. Одан кейін барып Роза Рымбаева болып Әлияны жоқтап айттым. Вот көрдіңіз бе, ол образға кіру деген сөз сахнада. Жоқтау дегеннен шығады, Роза Қуанышқызы. Сондай бір қатал адамсыз ғой, енді жаңағы қайтадан сол тақырыпқа келе берсем. Ой, енді айта бердіңіз. Сіз жылайтын сәттер болуға тырысып. Сіз мысалға 2013 жылы анам қайтыс болғанда жыладым деп айтып қалдыңыз. Сіз жылайтын сәттер бола ма? Сіз ешқашанда көзіңіздің жасын көрсетпейсіз. Мен сахнада ән айтып тұрып, егер де сахнаның әннің образы шында да жүрегімді қатты ауырса, мен ол әнді жылап та айтып беремін. Қаласаңыз бүгін ақ айтып беремін сондай әнді. Себебі бүгін мен сіздерге бір жаңа ән алып келдім. Ол жаңа әнді біздің керемет ақынымыз жарасқан Абдыраштың сөзіне оның немересі Абылхайыр Абдырашев жазған. Ал ағамыздың 31 наурыз күні Республика сарайында Алматыда еске алу кеші болады. Ағамыздың поэзиясы сол күні көп орындалады, әндері шырқалады. Сол ағамыздың сөзіне жазылған мен екі ән орындаймын. Мысалы, ағамыз сол әнде
сен мені іздесең дейді, қараңғы түннен ізде дейді. Не болмасы түсіңде дейді, мені көр дейді. Сонда мені ұмытпа, ескі ал деп тұр ғой. Еске ал деп тұр ғой. Енді ондай, ондай сөз менің өзімнің жүрегіме қатты тиет, себебі мен өзім күйеуімді еске алсам, кейде түсімде көрем, кейде басына барам дегенде, ондай... Ондай көңіл күй менде лезде бола салады, себебі ол әннің мағынасына байланысты. Мен әннің ішіне кіріп кетем де, сол әннің авторы болып, өзімнің жоғымды іздеймін, өзім сағынышымды айтам. Сол сияқты. Роза қуанышқызы. Образға кірген кезде дәл қазір нені сағынасыз? Дәл қазір нені сағынасыз? Әрине күйеуімді сағынамын. Жас келген сайын ол кісінің жоқтығын сезініп келемін. Түсініп келем, қандай адамның маған жетіспейтін, мен қойш, әлемен мәнеге жетіспейтін, қазір жігіт болған кезде, қалыңдыға келетін кезде, үлкен азаматты өз семьясын құратын кезде, әкенің ақылы, әкенің орны, қандай ерекше екенін, енді мен жесір әйел болғаны екен, оны ерекше түсінем. Сондықтан әрине күннен күнге ол сағыныш өсіп, жасым ұлғайған сайын өсіп келе жатыр. Соған бір жақтан бір жағын ойлаймын, осы мен депрессияға кетіп қалмайын ба деп. Сіз оны ренжіткен өкініштеріңіз бар ма? Әрине семья болғаннан кейін бәрі болды. Ол кез келген отбасында болады. Керемет ойбой, екеміз күні бай, айым күнім деп отырдық деп айта алмаймын. Өмір болғаннан кейін, семья болғаннан кейін, тіпті ондай болмаса, тіпті қызықсыз сияқты. Екеуміздің арасында келіспейтін кездеріміз, тек қана адамшылық емес, шығармашылық жағынан да көп келіспейтін кездеріміз болған. Мысалы, бір-бірімізге соны дәлелдеп, мен дегенің өзімнің айтқанымды жасай, мен оны былай сеземін, деп, тасын жоқ, Роза сенікі дұрыс емес, я как дирижер мен саған айтып тұрмын, былай емес, былай деп, екеуміздің талай ол енді шығармашылық. Былай айтқанда, ал енді өміріне де семья болғаны кейін шынаяқ сылдырамай тұрмайды дейді ғой. Барлығы болды. Қазір егерде өміріңді қайтадан баста десең, тура сол өмірді қайтадан өтер едім. Шынын айтам. Бірақ ол кезде қиын заман. Ол кезде өмірдің деңгейі, өмірдің бүгінгі жетістігімен ол кездегі Совет одағының құлдыраған кезі, оның алдындағы жаңағы өкіметпен партияның, әлгі коммунистік партияның дүрілдеп тұрған кезі, ол кездегі біздің жағдайымыз, біздің өнердегі жалпы бізге деген, былай айтқанда, требование дейді ғой, басқаша болатын. Ол кезде кеңшілік мынандай болмаған, молшылық та жоқ болатын. Ал қазір кездерде кез келген адам бір фонограмманы жазады, бір клипті түсіреді, одан кейін жұлдыз болып шыға келеді ғой. Жалпы Роза қуанышқызы, тасқын туралы үнемі сондай тебіреніспен айтасыз. Оның сіздің өміріңізде, карьераңызда жасаған жақсылығын ешқашан ұмытпайсыз. Сөйте тұра, балаларыңыз неге ырымбайып болып оқыды мектепте? Менің екі ұлым әкесіз қалған кезде менде үлкен қорқыныш болды. Біздің ары қарай өміріміз не болады? Мен деген жыл бойы сахнада жүрем, сапарда жүрем. Егер мен бірдеме болып кетсе, не болады біздің өміріміз? Дедім де, мен сол қорқыныштан екі балама Рымаев деген фамилиямды бердім. Мен кетсем де, мен бірдеме болып қалса да, екі балама менің жаңағы Рымбаева Розаның баласы деген атым көмектессін деп. Сондай шешімге келдім. Бірақ мектеп бітіргеннен кейін әлі айтты, мама, мен оқап болам деді. А Мәди айтты, мен Рымбаев болам деді. Себебі менің де фамилиям болу керек бұл өмірде. Деп, сондықтан екі ұлым солай болды. Мен қуаныштымын. Мәселе оның фамилиясында емес қой. Мәселе оның алдағы уақыттағы өзінің, былай айтқанда, удача деген сөз бар қой. Ол бар, өнерде жүргеннен кейін. Өзінің ақыл ойы бар, өзінің сана сезімі бар, өзінің білімі бар, өзінің деңгейі бар емес пе? Өзін өзі алып шықса деп ойлаймын мен. Мәселе ол, менің фамилиям ба, атасының фамилиям ба, Назарбаев ба, какая разница, былай айтқанда. Өзіне байланысты барлығы да.
жарнама деген хабар келіп жатыр, бірақ сіздің әңгімеңіз соншалықты үзгім келмей отыр. Ой, менің әңгімем осындай. Роза ханым, рахмет сізге. Шынайы әңгіме айтып жатқаныңыз үшін қазір жарнамаға кезек берейік. Құрметті көрермендер, жарнамадан кейін жалғастыратын боламыз. Роза Қуаныш қызы, жалпы Тасқын ағаның өмірден өткеніне 20 жылға жуық уақыт болып қапты. 18 жыл. 19 жыл, иә. 19 жыл болған екен. Жалпы осы жылдар ішінде 19 жыл енді жалғыз болмаған шығарсыз. 19 жылдың ішінде сіздің өміріңізде ер азаматтар болғаны анық. Бірақ Роза Қуаныш қызы, сіз туралы мүлдем қаңқу сөз жоқ та. Қанша айтқанмен сіз халықтың адамысыз. Өміріңіздің бәрі сіздің алақандағы да біздің көз алдымызда өтіп жатса да, неге сіздің өміріңіз туралы біз көп біле бермейміз? Ер азаматтар болды ма осы жылдар ішінде? Тіпті алдын күні ғана бір отырыста болдым. Достарымыз ресторанға шақырып, жаңа наурызды біраз тойлап, өзіміздің шағын бір 10 шақты адаммен отырдық. Тіпті сол алдын күннің өзінде де маған бір адам сізбен танысқысы келеді. Ол адам бойдақ, баяғы жасы сізбен құрды. Тіпті сол отырыстарда да маған сондай жігіттерді айтып жатады. Мен тасын кеткеннен кейін әрине ең бірінші екі баламды көтерумен болдым. Оларды мектепке апару, бала бақшасына апару, олардың музыкасына апару, олардың музыкасын репетитормен бірге дайындау, оның арасында гастрольге барып келесің, әйтеу тиын-тебенің тауып келесің де ары қарай өзіңнің шығармашылығыңды да ұмытып кетуге болмайды. Сонымен уақытым тез зымырап өте шықты. 19 жыл өтіп кетті дейсіз. Тез зымырап өте шықты. Арасында кездескен адамдар болды. Бірақ тасқын мен салыстырамды отырам, бір менің сондай бір ерекше бір көзқарасым бар. Ол тасқыннан асып түсу керек. Асып түспесе, онда ол менің адамым емес. 19 жылдың ішінде ешкімді сүймедіңіз ба? Маған ғашық болған адамдар көп болды. Шынымды айтамын. Менде бір қызыққан бір екі адамдар болды. Араласа келе-келе байқадым, менің адамым емес, қателескен екенмін деп. Енді қазіргі бүгінгі мақсат. Бүгінгі мақсатым, ең бірінші арманым осы екі ұлды азамат қылып орын-орына қою. Бүгінгі ешқандай менің жаңағы біреуменен таныс болсам, біреумен жақын болсам деген мүлдем осы ондай ойым жоқ. Мүлдем ойым екі балама ауысқан. Екі балама өмірімді, таза өмірімді екі балама арнағаныма ең аз дегенде бір 15 жыл болған шығар. Әйел ретінде біреуге еркелеп, ер азаматтың қасынан табылып, сондай аңсамайсыз ба сондай сәттерді? Оны кім аңсамайды дейсің? Кез келген әйел бір жылылықты, бір өзіңнің жаныңды түсінетін, өзіңді бір еркелететін, қолдайтын, қолпаштайтын адам болса екен деп армандаймыз. Сонан кейін былай жан-жағыңа қарай бастайсың, араласа бастайсың. Бірақ ондай адамдар жоқ. Менің жасымдағы адамдардың барлығы, біріншіден барлығы балалы шағалы, екіншіден барлығының немересі бар. Кейде бір құрдастарымызбен әңгімелесіп дастарханда отыра қалсақ, олардың айтатын әңгімелер қазіргі әңгімелерінің барлығы немересі. Менің қыздарым, достарым, олардың барлығының әңгімесі немересі. Немересінің қылығы, соның сөздері. Тіпті жиі кездеспейтін деп болып кеттік. Барлығы сол балаларының немересін тәрбиелеп, соған бүкіл уақыттарын бөліп жатыр. Мен де армандаймын. Мен де осындай әже болсам екен деп тезірек. Бірақ сіздің маған Роза Қуаныш қызы қандай келін жолықса деген кездегі сұраққа сіздің жауабыңыз мені енді кішкене қорқытты, шын айтайын. Өзімнің тарапымнан. Өйткені ол менің орнымды және өзінің орнын білу керек деген. Осында ашып айтыңызшы осы жауабыңызды. Ол былай ғой. Бізде қазақта келін деген ол ерекше біреудің семьясына келіп, ерекше бір кіретін адам. Сондықтан келген келінді біз қалай қабылдап аламыз, солай ол келін ары қарай осы келінді аяғынан. Иә, осы семьяда өмір сүреді. Бірақ енді тәрбиелі қыз, тәрбиелі семьядан шыққан қыз, ол ешқашанда енесіне қатты сөйлеп, қарсы келіп дегенде, енесінің қабағын былай айтқанда бақылап отыру керек қой. Не потому что мен енемін, а потому что мен анамын ғой. Мен баламның анасымын, оған да анамын.
әжемін, менің жасымды сыйлау керек. Менің ене екенімді, ана екенімді сыйлау керек деп өзім ойлаймын. Егер де ондай тәрбиесі жоқ қыз болса, ондай қызбенен ұзақ тұра алмайтын шығармыз. Мен де Әли де. Мен Әлімен кеше ғана осы әңгіме болды. Балам осы елдің барлығының сұрағынан шаршадым. Қашан осы бізде келін болады? Не жоспарың бар, не ойың бар деп. Мама, мен бір күн саған алып келемін дейді. Сен екеуің танысасыңдар. Біз бірге дастарханда отырамыз. Содан кейін сендер екеуің араласасыңдар. Егер де сол қыз сіздің көңіліңізден шықса, мен үйленемін дейді. Сіз мен айналайын ау, ол маған емес, саған тиеді ғой ол қыз. Ол сенің жарың. Егер сен сүйіп тұрсаң ол қызды, мен қабылдаймын дедім. Ал енді бірақ сіз жаңағы сөзіңізден кейін, балалар бақытты болса болды деп ойламайсыз ба? Мен ең бірінші балаларымның бақытын ойлаймын. Мен деп шынымды айтсам бар ғой, сол екеуі өздері бөлік-бөлік семьясымен, отбасымен, бала-шағасымен бөлік тұрсын. Мен анда-санда келіп немерелерімді иіскеп, шай ішіп тұрайын. Бұларға мен кедергі болғым келмейді. Өзімнің ондай да жоспарым бар. Бірақ мен көмектесуім керек қой. Кішкентай нәрестелі болған кезде күні бойы, түні бойы мен көмекші болуым керек қайта. Мен қамқоршы болуым керек оларға деп өзім ойлаймын. Сондықтан енді оны алдағы уақыт көрсетеді. Роза ханымшына өмір бақи туысқандарыңыз арқалап білесіз. Одан кейін өміріңізді екі балаңызға арнадыңыз. Өзіңіз үшін өмір сүргіңіз келмей ме? Осының бәрі менің өзімнің өмірім ғой. Менің туған туысқандарым, менің сіңілім, ол менің семьям. Өле жегенше бөле же дейді. Бүгінгі менің осы гастрольде жүргенім, сахнада еркелеп жүргенім халықтың алдында. Осының барлығы менің осы туысқандарымның, бауырларымның арқасында. Себебі мен Әли мен Мәдиді соларға тастаймын да кете беремін. Себебі олар бағып береді, қағып береді балаларымды. Әр қашанда жалғыз тұратпайды. Мен солар болмағанда жалғыз өзім екі баланы өсіре алмас едім. Сол сияқты олар да күндемей, түндемей, мен мысалы телефонын соғып, ой, мынандай бір проблема бар дегенде барлығы жетіп келеді. Құдайға шүкір, мен ол жағынан, туысқан жағынан өте бақытты адаммын. Менің күйеуімнің отбасы да көп балалы, біздің отбасымыз да көп балалы. Қазір біз ағайындылар емес, біз нелерге, племянникті, жиендерге. Бізде жиендерге қамқор болып атырмыз қазір барлығымыз бірігіп. Олар бірінен кейін бір үйленіп атыр, бір оқуға түсіп атыр дегенде, соның барлық тойын бірге өткізіп жатырмыз. Кеше ғана 22 наурыз күні барлық концерттеріңізді сырып қойып, жиеніңіздің тойын жасап берген екен. Иә, Айдар Әшірбеков, менің Болат деген күйеу балам бар, Гүлмира деген туған сіңілім бар. Солардың тойын барлығымыз жабылып жүріп, жүгіріп жүріп 22 наурыз күні ерекше дүрілдетіп өткіздік. Келініміз Жібек өте сұлу, өте ақылды бала. Қолынан шайда ішіп үлгердік. Енді ары қарай жақсы семья болуына біз, мен құдаларға айттым, біздер жақтан да қамқор болайық. Бұлар жастар ғой. Көмектесейік. Қиыншылығын бірге шешейік. Деп сөйтіп тост айтқан кезде сондай өзім тілегімді айттым. Сіз келгесін Роза қуанышына жалпы біздің студияға сұлулық туралы сұрамай, енді сізді жібере алмайтын шығармыз. Жалпы сіз өзіңіздің сұхбаттарыңызда жас кезімдегі түрлеріме қарасам, түрім жаман дегенді жетесіз, қап қарамын деп. Қазір айнаға қарасаңыз, өзіңіздің сұлулығыңызға көңіліңіз тола ма? Менің бала кезімдегі, жас кезімдегі алғашқы суреттерім бар. Сол қазіргі Мәди ғой. Бұл сияқты қысқа жаңағы стрижка, ешқандай косметика жоқ бетімде. Табиғи тұрым қазіргі менің Мәдиім. Менің кіші ұлым, ол менің копиям. Ал енді бұлай ешқашанда мен бір керемет бір сұлу, не болмаса бір керемет бір осы асқан бір керемет әйел болып саналған емеспін. Менің өзімнің бір ерекше бір образым бар. Ол қарапайым қазақ қыздарының образы. Кез келген біздің менімен құрдастарым барлығы мен сияқты өскен, мен сияқты деңгейде өмір сүрген. Біз Совет одағының кезіндегі өскен балалармыз, біз көпшілігіміз мектеп-интернатта оқыдық, интернатта жаттық. Мен өзім қалада оқыдым бірінші класстан бастап. Сондықтан мен қаланың балалары қандай, бірақ интернатта тұратымын. Мен қалада жүрген сол музыка мектебіне де бардым, әлгі Дом культура дейді, Дворец пионеров дейді, солардың барлығында қаланың балаларымен араласып, конкурстарда солармен араласып бірге жүрдім. Менің балалық шағым сол қалалық сахнада өтті, ауылдың сахнасында емес.
Роза Қуанышына, қазір айнаға қарағанда өзіңізге көңіліңіз тола ма? Жоқ, толмайды әрине. Қайдан толады? Қартайып қалдық біріншіден. Екіншіден, бұлай қатты бір имиджді өзгерткен емеспін. Өзі осы 40 жыл бұрын осындай бір стрижкамен шығып едім. Әзірде сол стрижкамен жүр. Бір екі рет бір ұзындау болды шашым. Бірақ қазіргі осы менің шашым өзіме ыңғайлы. Қазіргі осы образымды өзіме былай жақынырақ деп санаймын, себебі өз бала кезімде осындай шашпен шыққан мен. Сұлулығыңыз сақтау үшін қазіргі заман салабына сай дүниелерге, косметологтарға. Косметологтардан бөлек қадамдарға барып көрдіңіз ба қазіргі заман сұранысына сай? Сұлулығыңыз сақтау үшін. Енді керемет сұлумын деп айта алмаймын, бірақ мынау әжім де көбейді. Мен 50-ші жыл сахнада жүрмін. Жасымда өсті. Әрине, қазір косметологсыз бірде-бір сахнаның өнердің адамы ол косметологсыз жүрмейді. Міндетті түрде. Одан басқа. Айына бір рет, екі рет барып, жаңағы салатын уколдарымыз салып, витаминдерін алып, бетіміздің жаңағы әжімдерін түзеп отырамыз. Оның ешқандай құпиясы жоқ. Қазір кез келген әйел сондай салонға барып өзінің керегін жасайды. Сосын қазір кездері бір мода шықты ғой. Ерінді дүрдейту, қасты кірпікті жабыстырып алу, ондайға бара алмаймын. Өзімдікі жетеді, ерінім дүрдейген бала кезімнен, ал анандай жасанды кірпікпен жүре алмаймын. Сіз қашанда әдемісіз ғой, Роза ханым? Айтпаңыз. Әдемі дейсіз. Жалпы Роза ханымшына, қазір мысалға сіз әндеріңіздің бәрі бала күнімізде құлағымызда қалды. Біз сол әндермен өстік. Бірақ соңғы жылдары сіз үнемі жаңағы жанды дауысты ән саласыз, үнемі шығармашылығыңызды бір жаңа белеске көтеріп отырсаңыз да, сіздің хит әніңіз жоқ соңғы кезде. Неге? Моданың өзгеруіне байланысты. Бүгінгі заманның әндерін өзіңіз білесіз. Чип-чип-чип дейді, аспанға қарайды, Мария Магдалена дейді, Астанада жоқ, Алматыда жоқ дейді. Ондай көрерменнің талғам солай боп кетті ме, әлде бұзылды ма, ондай әндерді мен айта алмаймын. Мен айтсам, кең дауысты, үлкен кәсіби мамандар жазған музыканы ғана айта аламын. Ауыл музыка ешқашанда тойдың әні болмайды әрине, өзіңіз білесіз, дискотеканың әні болмайды, ол нағыз үлкен шығармалар. Сондықтан сол бағыттан мен аса алмаймын. Бүгінгі тойдың әніне көш алмаймын. Өзім-өзім алдап, ондай қадамға бара алмаймыз. Ойбай, хит ән жасауым керек деп, кез келген дүниені орындамаймын. Келесі сұрақ енді, карьераңыздың соңғы нүктесін қалай қоям деп ойлайсыз деген сұрақ. Бұл сұрақтың жауабын Роза Қуанышына жарнамадан кейін білсек. Әрине. Қуанышына, жаңа сізден өзімше жұрттың алында арықтадым деп мәз болып жүрсем, сіздің қасыңызда мен қасымда кішкентай болып тұрсыз ғой. Жоқ, сен жалпы менің кішкене үлкенірсің ғой, енді былай табиғат солай жаратқан енді сені. Сіздің есімде бір рет маған Роза Қуанышына, сіз қалай үнемі арық болып жүресіз деп сұраған кезінде сіз маған айтқансыз, тек қана дәмді тағамдарды ғана жеймін деген сөзіңіз есімде қалды. Енді дәмді тағамды да ол бөшкесімен де жеуге болады әрине. Мен сол жей-жей бір-екі кусоктан ғана жеп отыратын адаммын. Шынында да ұнамаған тамақты жемейм, күні бойы аш жүре берем кейде. Ол мәселе онды емес, күні бойы сахнада, дайындықта, мынандай түсірілімде жүргенін кейін, тіпті кейде қолыңда темей қалады, шынында да. Шай ішуге де, тамақ істеуге де. Сосын үйде көбінесе өзім дайындайтын болғандықтан, шынында айтсам, көп жемейтін мүмкін себебім сол шығар. Өзім тамағымды өзім жемейм. Тойып қалам есіне. Жалпы, сіздің жаңағы карьераңыздың соңғы нүктесін қалай қоям деп ойлайсыз? Ол туралы ойландыңыз ба? Мен ойлаймын, біздің Роза апаларымыз, Бибігүл апаларымыз ең аз дегенде 80 жасқа дейін жүрді сахнада. Бірақ ол кісілердің өзінің көрермені, тыңдарманы болды. Бүгінгі тыңдарманның талғамы басқаша, шынымды айтсам. Сондықтан уақыт көрсетеді. Енді қазір мен 43-ші жылға кетті сахнада жүргеніме. Енді өзіме сынмен қарайтын адаммын. Сондықтан егер де шығармашылық деңгейім, формам былай сахнаға онша келіспей жатса, әрине шықпай қойған дұрыс. Уақытында кету керек сахнадан. Оның бәрін уақыт көрсетеді. Уақыт көрсетеді. Әзірше, құдайға шүкір, енді
Былай дауысым да, шығармашылығым да үлкен жұмыс. Себебі мен тек қана Қазақстан бойынша емес, шетелдің оркестрімен де жұмыс істеймін. Мысалы, жақында Волгоград қаласында Волгоградтың симфониялық оркестрменен жеке концертім болады. Одан кейін Россияның басқа қалаларында, Белоруссияда мысалы, Белоруссияның Михаил Финберг оркестрі бар. Оныменен концертім бар. Сондықтан үлкен жоспарлар бар. Ол шетелдік оркестрлермен, өзіміздің оркестрмен осы 18 апрельде Республика сарайында сахнаға шығам, мысалы. Осы жақында ғана 7 мартта осы Астанада Қазақстан залында концертке қатысып кеттім Астана оркестрменен. Жұмыс әзірше жетіп атыр. Мына көлікті біздің бағдарлама үшін сендер үшін сатып алдым дегеніңіз ұнады. Кеше сағат 6-да. Себебі бұл түрі жағынан өзіме маған сондай ұнады. Көптен мерекесі болғаннан кейін бір ашықтау бірдеңе кейін келді. Екіншіден, өзің жазуды көріп тұрсың ғой. Иә, сол жазуды көріп соны. Гауқартас. Гауқартас әнінің сөзі. Ажарың ашық екен. Ажарың ашық екен. Атқан таңдай. Атқан таңдай деген барлық сөз осы. Кім Гауқартас әнін білмейді, менің көлігімнен келіп текстін жазып алыңыздар. Қазір орындайын деп отырған әніңіз туралы айтып беріңізші. 31 наурыз, бірінші күні, яғни Республика сарайында біздің белгілі сүйікті ақынымыз, ағамыз Жарасхан Абдыраштың 70 жылдық ескалу кеші болады. Сол кешке Жарасхан атасының өлең сөзіне сенізде деген немересі Абылқайыр Абдыраш ән жазған екен. Сол әнді міне қазір сіздердің студияда тұсауын кесем, содан кейін сол кеште орындаймын. Жалпы Роза Қуанышқызы бүгінгі біздің студиямызға келіп, ажарын кіргізіп, осындай шынай әңгіме айтқаның үшін рахмет. Сіздің маған сөзіңіз қатты ұнады. Егер өмірімді қайта берсе, дәл солай сүрер едім деп. Сол өмірді өтер едім қайтадан. Сіздің өміріңіз ол біз үшін аңыз өмір. Рахмет. Сондықтан осылай әрдайым сахнаның көркі болып рахмет. Жүре беріңіз. Немерелеріңіз болсын, өзіңіз армандаған немереге жетіңіз. Әдемі, ибалы, инабатты, әлиді құрметтейтін келін жолықсын деп. Иә, бақытты қылсын менің баламды. Одан артық не керек? Әнге кезек берейік. Рахмет. Рахмет сіздерге. Саған
Психологияда кешірім сұраудың өзіндік тілі бар. Оны жетік меңгерсеңіз, кез келген тығырықтан оп оңай шығуға болады дейді мамандар. Жылы сөз жан семіртеді. Мәселен, ренжіткен адамыңыздың алдында өзіңізді кінәлі сезініп жүрсеңіз, өкініш білдіріңіз. Ол үшін бар болғаны мен өкінемін деген сөзді айту жеткілікті дейді. Айыпты жуып шаю уақытша процесс. Ренжіген адамның көңілінде реніш толығымен тарағанына көзіңізді жеткізгіңіз келсе, жағдайыңды түзеу үшін не істей аламын деп сұрап көріңіз. Осы сауал адамның жүрегін жібітеді дейді мамандар. Ең маңыздысы кешірім сұрауға батылыңыз бармайды. Тым тәкаппар болсаңыз, ең болмағанда өтініш жасаңыз. Бұл әдіспен сіз бірінші қадам жасағаныңызды аңғарта аласыз. Қайырлы күн көрермен, ары қарай жалғастырамыз Құралайдың құпиясында. Бүгін кешірім туралы сөз қозғағымыз келіп тұр. Осы кешіруді кешіре аламыз ба, кешіреміз ба? Біз қандай адамбыз деген сұрақты көптен бері маған әлеуметтік желіге қыздар қойып жүр. Сондықтан егер сізді біреу алдап кетсе, арбап кетсе, тастап кетсе, қандай да бір сөздерімен, қылығымен, қасиетімен, мінезімен қиындық тудырып жүрсе, кешіріңіз деген келеді. Себебі бұл кешіру деген үлкен жеңіс екен. Егер өзіңіздің өміріңізде бақытты болғыңыз келсе, бай қуатты болғыңыз келсе, денсаулығыңызды мықты қылғыңыз келсе, кешіріңіз. Себебі кешіру деген бұл үлкен өнер екен. Кешіру деген бұл кәдімгі біз қандай да бір би өнерін, ән өнерін, бір шеберлік қандай да бір мектептерге, сабақтарға барып жүрсек, тура сол секілді кешірім бұл өте сондай бір керемет өнер екен. Бұған кәдімгідей дайындық керек, бұған мықтылық керек, күнделікті еңбек керек екен. Себебі кешіре білудің өзі де өте қиын екен. Енді мен сіздерге бүгін бір аңыз әңгімен айтып берейін. Осы кешірімді қалай кешірем деген сұраққа мүмкін жауап алып қаларсыз. Кешіру деген кезінде бір атақты данышпан кісі болған екен. Сол кісі жаңағы қасына сол кісіге бір өзі қатты ренжіген сол күні өзі ашуланған бір кісі келіпті де бетіне түкіріп жіберіпті. Сол кезде жаңағы кісі үндемей отыра берген екен. Қасындағы шәкірті, көмекшісі қатты ашуланып, сондай сіз керемет жансыз, сондай біздің мына жерде ұстазымыз болып отырсыз. Мына кісі келіп, неге сіздің бетіңізге түкіреді? Маған рұқсат беріңізші, жауабын мен берейін қазір. Жаңағы мына жерден қуып шығайын деген секілді сөз айтқан екен. Сонда жаңағы данышпан кісі, жоқ, қажеті жоқ. Ол кісі қазір ашуланып тұр, ол қатты ашуға мініп тұр. Ол оның мәселесі, ол оның ішкі ойы, оның сөзі жоқ. Ашумен ол соны көрсетті дейді. Сол күні кешке қарай әлгі бетіне түкірген кісі, ашуланған кісі үйіне барып, ойланып, жаңағындай ашуы басылғаннан кейін қатты өкініпті. Сондай бір данышпан кісі, мықты кісі, менеге мен сондай қылық жасадым деп, ертесі күні барыпты да жаңағы данышпанның аяғына жығылыпты. Сіз мені кешіріңіз, мен сондай ағаттық істедім, эмоциямен жаңа ашу үстінде сізді өстіп, қатты ренжітіп қойдым деген екен. Сол кезде жаңағы данышпан айтқан екен. Ол кешегі ашуланған адам, ол сенің кешегі түрің. Кеше сен менің келіп бетіме түкіріп кеттің. Ол адам жоқ. Мен бүгін отырым деген екен. Сонда ол шәкірті жаңа таң қалып, қалай сіз бұл кісіні солай оңай кешіре саласыз деген кезде, бүгін ол қатты қуанып тұр. Ол мені бүгін жақсы көріп тұр, өз қылығына өкініп тұр. Ал енді ол бүгін басқа адам деген екен. Сол секілді мына адамда психологиялық жады болады екен. Және нақты факты дейді орысша, нақты бүгінгі жадысы болады екен. Нақты жады деген бүгінгі мына қазіргі сіздің отырған қалпыңыз, теледидардың алдында мына көріп отырғаныңыз, бүгінгі болып жатқан дүние, таңертең күйеуіңізді жұмысқа шығарып салғаныңыз, қазір ғана енеңізбен шай ішкеніңіз, бұл кәдімгі мына қимылдап бүгінгі жадыңыз. Ал енді психологиялық жады деген ол кешегі, алдыңғы күнгі, оның арғы күнгі, бір ай бұрынғы, бір жыл бұрынғы, кейде біз 10-15 жыл, 20 жыл бұрынғы айтылған сол кездегі бір сөздерге кешіре алмай, есімізде сақтап, ойлап, арқамызда арқалап жүреді екенбіз. Міне жаңағы данышпанның айтқаны сол екен. Біз әрдайым кешіру үшін психологиялық жадымызды өшіру керек екенбіз. Психологиялық жадымыз таза болған кезде ғана біз әр адамды кешіре алады екенбіз. Психологиялық жады дегеніміз адамның өзі психикасы ғана емес, мына физиологиясы да күнделікті өзгеріске ұшырап тұрады екен. Біздің мына клеткаларымыз бүкіл өмір бойы 60 жыл өмір сүрген адамның клеткалары 60 килограмм клеткасы өліп, басқа. Сонда сіз ойлаңызшы, қазір сіз өзіңіз 50-60 келесіз. Сонда ол өмір бақи сізден бір адам шығып кеткен
мен бірдей секілді. Сондықтан мына кешегі Құралай ол басқа адам. Бүгінгі Құралай, мына қазір отырған адам басқа адам. Сондықтан сіз өзгеріңіз, кәдімгі мына физиология, өмір, табиғат қалай ағып жатыр, қалай қозғалысқа түсіп жатыр, тура сол секілді сіз де өзгеріңіз. 10 жыл бұрынғы, 11, 15 жыл бұрынғы ойларыңызды өзіңізден алып тастаңыз. Оған қалай жетеміз, әрі қарай айтқым келеді. Ал дәл қазір мен сіздерге айтатыным, мені өзімнің адамдарды кешіруіме маған көмек болған дүние, бұл енді өте мен үшін бір құпия дүние болған жоқ, оны көп жерде бір оқып та жүрдім, бірақ соны бір жүрегіммен сезген кезде маған көп көмек берді, әсер берді. Егер қандай да бір жеріңіз ауырып қалса, дереу өзіңізге өзіңіз сұрақ қойыңыз, мен кімді ренжіттім деп. Басыңыз ауырып қалса да, тісіңіз ауырып қалса да, кейде мына біз әйел адамдар тамақ пісіріп жатып, қолымызды күйдіріп аламыз, бір жерімізді кесіп аламыз, өзіңізге өзіңіз сұрақ қойыңыз, кімді ренжіттім, қандай адам маған ренжіп жүр. Осы уақытқа дейінгі ма, жоқ кешегі ма, осы техниканы сіз әрдайым ойлаған сайын, осын істеген сайын, бұрын кейде жылдар өте маған есіме түсетін. Бұрын бір жыл бұрын баяғыда мектепте, жаңағы университетте оқыған кезде осы кісіге бір артық сөз айтып қойып едім, бір құрбымды кезінде ренжітіп қойып едім деген секілді ойлар мені сол кезде есіме түсіріп, кешіріп ойлайтынмын. Ал қазір тура кешегі дүнием еске түсетін болды. Себебі мына адамның психологиялық жағы мен айтқан жадысы тазаланған сайын сіз әрдайым ашық болып жүресіз. Әрдайым бір жеңіл, үлпілдеген үкідей сіздің мына психологияңыз таза болады. Сіз өкпелеуге мүмкіндігіңіз болмайды. Ренжуге ешқандай себеп болмайтын болады. Негізі өкпелеу бұл балаға тән қасиет екен. Біз кішкентай балалар қалай өкпелейді? Ауыздары бұртиып, кішкене ғана бір дұрыс сөз айтпасаң, немесе қалаған затын алып бермесең өпкеліп қалады. Сол секілді біздің жүрегімізде кішкентай ғана сәби қалпымыз бар екен. Сіз ер адам болсаңыз да, әйел адам болсаңыз да, ішіңіздегі кішкентай сәби өкпелейді екен. Сол қандай да бір адам сізді ренжітсе, сол сәбиіңізді алыңыз да арт жағыңызға тыға қойыңыз. Ол сәбиді ешқашан, ол сәби сізді еркелейтін. Үлкен мына жасы 40-қа, 50-ге, 60-қа келген үлкен ер азамат немесе әйел адам өкпелемейді ғой. Біздің өкпелейтін қасиетіміз сол ішіміздегі кішкентай ғана сәби қалпымыз екен. Ғаламторда да, қазір мына психологиялық кітаптарда да өте көп ішіңдегі сәбимен сөйлесу медитациялары өте көп. Оны енді мен сіздерге мына жерде қазір жасап отыруға мүмкіндігім жоқ, бірақ енді қазір мына біздің интернет дамыған заманда кітаптардың бар кездерінде сіздер өздеріңізге жасасаңыздар болады. Әдемі әуенді қосыңыз. Мына дыбыс деген бұл өте керемет. Дыбыстың энергетикасы өте керемет. Мен сіздерге күнделікті аффирмацияларды жаттаңыздар, өзіңізге жаңағы керек ақпаратты өзіңізге айту арқылы өміріңізді өзгертіңіз деп айтып жүрем. Бұл бізге дыбыс арқылы келеді екен. Дыбыстың энергетикасы өте мықты. Сол үшін мына көзімізбен қоса құлағымызды да таза ұстауымыз керек екен. Бізге қандай ақпараттар келіп жатыр, соның бәрін таза ұстауымыз керек екен. Күнделікті теледидардан, қандай да бір жаңағы газет журналдардан, қазір сайттардан, әлеуметтік желілерден жаман нәрсе көзіңізге көрсетпеңіз, құлағыңызға естіртпеңіз. Ол онсыз да сізге келеді. Мүмкін қандай да бір керек ақпарат болса, мысалы, бір жерде жер сілкініпті, оның бәрі бізге қажет шығар. Өзімізді бір нәрседен сақтау үшін, ұлдарымызды, қыздарымызды, ұрпағымызды сақтау үшін, өз денсаулығымызды сақтау үшін, бірақ та осы қорқынышты жүрегіңізге кіргізіп алмаңыз. Қандай да бір кісілердің жаңағы жаман ақпаратын, болып жатқан өсек аян әңгімелерді құлағыңызға естіртпеңіз. Керісінше, құлағыңызға әдемі әуен, әсіресе мына Құран сүрелерін, классикалық музыкаларды өзіңізге әрдайым осыны естірте беріңіз. Аяғыңыз ауыр болса, есесіне оны сіз көбірек оқуыңыз керек. Сіз, себебі сіз екі адамның көзін, екі адамның құлағына жауапты болып отырсыз. Ішіңіздегі сәби де оны естіп отыру керек. Медитацияға қайта келсем, бұл медитацияны жасаған кезде кішкентай өзіңіздің 5 жасар ма, 3 жасар ма қалпыңызды көзіңізге елестетіңіз. Немесе өзіңіздің фотоңызды алып, суретіңізді кішкентай кезіңізде көзіңіздің алдына алыңыз да, жүрегіңіздің түбінен сол кішкентай ғана қызды қасыңызға алыңыз. Басынан сипаңыз, сүйіңіз, құшақтаңыз, сұраңыз. Мүмкін сізді 5 жасыңызда ешкім еркелетпеген шығар. Мүмкін кішкентай кезіңізде сізді басыңыздан сипап, маңдайыңыздан ешкім
искемеген шығар. Тура қазір отырып, бүкіл сол не үшін өкпешіл екенін, не үшін ол әлемге ренжіп жүргенін, не үшін ата-анасына ренжіп жүргенін сұраңыз. Ол министрдің баласы болсақ та, қарапайым шахтердің қызы болсақ та, қандай болсақ та біз ата-анамызға бір реніш болады екен. Кезінде бізге сондай бір сөзді айтпады, сондай бір тәрбиені бізге жеткізбеді, оқытпады, тоқытпады, жақсылықты бермеді, немесе бір жамандықты көп көрсетті деген сияқты қандай да бір бізге өкпе сол заманнан келеді екен. Сондықтан осы медитацияны жасау арқылы сіздер өміріңіздің бір басқаша бір белеске шығарып, басқа деңгейге өтетін боласыз. Жүрегіңізден өкпені алып тастайсыз. Жаңа ғана айтқанымдай, мына өкпешіл болудың өзі денсаулыққа зиян екен. Себебі қандай да бір ауру болса да, сіз біреуге өкпелеп жүрсіз. Бүгін егер бір беліңіз жаңағы ауырып, басыңыз сыздап дей ма, басыңыз ауырып, беліңіз сыздап жатса, өзіңізге сұраңыз, кімді ренжітіп қойдым деп, кім маған өкпелі болып жүр деп. Кейде біз мысалы бір адамға ренжіп жүреміз, ол адам оны байқамауы да мүмкін, ол адам оны елемеуі де мүмкін, ол адам оны баяғыда ұмытып ол сөздерді өзі бір бақытты өмір кешіп жатуы мүмкін. Ал жаңағы бүкіл ауыртпалықты біз өзімізге артып алады екенбіз. Ауыртпалық деген сөздің түбірі де ауру, ауыр. Сондықтан ауырлықты, ауыр дүниені басыңызға жаңағы үйіп алмаңыз. Өмірді бір үлкен алаң деп елестетсеңіз, сіз жаңағы ауыр дүниені арқаңызға арқалап келе жатсыз. Өкпе деген, наз деген, өкініш дегенді алып келе жатсыз. Енді сіздерге айтарым тағы бір өзімнің жүрегімді әрдайым болады ғой енді пендешілікпен, мен де бір ешкімге ренжімеймін, сондай бір аппақ періштемін деп айта алмаймын. Өмірде түрлі жағдай болып жатады. Түрлі адамдар алдап кетіп жатады, арбап кетіп жатады, ренжітіп жатады. Мына үйде де өзіңнің қасыңдағы жан-жарыңның өзі де кей кезде бір өкпеңе тигізетіндей, жүрегіңе тигізетіндей сөздер айтып, сондай қылықтар жасап жатады. Сондай кездерде мысалы қандай бір айналаңдағы адамдардан бір жаман нәрсені көріп қалған кезде ренжудің алдында ең бірінші жаңа кіп-кішкентай құралайды арт жаққа тығам. Мен үп-үлкен, кәдімгі жаңағы оқыған, тоқыған, көкірегі ояу, мықты құралаймын. Соны алдыма шығарамда жаңағы адамның қасына көзіне қараймын. Қазір тура қазір менің өкпелеуім дұрыс па? Ол ертең маған ауру әкеледі деп ойлаймын. Ал екінші әдісім, жаңағы ренжіткен адамды ауру деп қабылдаймын. Бұл енді мүмкін дұрыс емес шығар, бұл менің мүмкін субъективті өзімнің ойым шығар, бірақ сол маған жеңілдетеді. Ауру адамды біз әр қашанда аяймыз, бүсіркейміз. Мүгедек адамды бір арбада көрген мүгедек адамға қарасақ, біз оны аяп тұрамыз. Тура сол секілді. Мені алдап, арбап, ренжітіп, қорлап отырған адамды мен бір мүгедек ауру адам секілді елестетем. Сөйтіп ойлаймын да аяп кетем ол адамды. Аяп жаңағы ол ауру ғой. Ол қазір қиналып тұр ғой. Оның жүрегінде қазір бір қиналыс, бір жүрегі жылап тұр ғой деп ойлаймын. Сол кездерде бүкіл мына денемдегі өкпе, наз, ол адамға деген ашу, ыза бәрі өтіп кетеді. Бір кезінде жаңағы бір психологтың да жазғанын оқып қалып едім. Қоғамдық орында көліктің ішінде, қоғамдық көліктің ішінде тұрған кезде артынан келіп қатты бір соққы тиіп кетіпті. Сол кезде жаңағы кісі ашуланып, бұрыла салып, айқайлап ұрсайын деп бұрылған кезде жаңағы мүгедек адам арбасын ұстай алмай көліктің ішінде жаңағы қозғап тиіп кеткен екен жаңағы кісіге. Сол кезде мына кісі қарап, аяп кетіп, кешіріңіз, кешіріңіз деп сұраған екен. Сондықтан жеңіске жеткіңіз келсе, мықты болғыңыз келсе, өзіңіздің жаңағы айналаңыздың алды болғыңыз келсе, ортаңыздың ең жоғарғы адамы болғыңыз келсе, кешіріңіз. Тура қазір бізде бүгін өтіп жатқан жақсылық жасау акциясында кешірім сұрау дегенді айтып өткен едім жаңа бағана баста. Тура сол секілді бүгін сізді ренжіткен адам болса, кешіріңіз. Ұмытыңыз, жақсылықтың жаршысы болыңыз. Әлем сізбен әдемі болсын.